الله سبحانه وتعالى قال عن شهر رمضان هذا الشهر أنه أيام معدودة قليلة. نعم. Алла тағала бұл Рамазан айы туралы ол санаулы күндер деп айтады. هذا شهر الصبر. Бұл сабырлықтың айы. ما تستطيع تصبر في أيام قليلة. Сен сонда осы санаулы күндерде сабырлық ете алмайсың ба? نعم لا تستطيع لأنك ضعيف وأنا ضعيف. Әрине, сабыр ете алмайсың, өйткені мен де, сен де әлсізбіз. نطلب من الله اللهم عنا. Сондықтан да біз Алла тағаладан, Аллах бізге көмектесе көр. وفقنا في رمضان. Және осы Рамазанда бізге тауфиқ, хидаят бере көр. ثبتنا. Бізді нығайта көр. ابعد عنا الشياطين. Бізден шайтандарды алыстата көр. أعنا على الصيام والقيام. Әрі бізге өзіңе намаз оқуға және ораза ұстауға көмектесе көр деп сұраймыз. وقراءة القرآن. және Құран оқуға көмектесе көр деп сұраймыз. أنت تعرف عندما يبدأ الشهر قليل وينتهي سبحان الله. نعم أيام معدودة. Әрі көптеген адамдар Рамазанның кіргенін байқайды, бірақ сондай тез өтіп кеткенін байқамай-ақ қалады. Өйткені Рамазан айы өте аз санаулы ғана күндер. قبل أن يبدأ رمضان انهي كل أعمالك. Рамазан айы басталудан алдын, сондықтан да сен өзіңнің істеріңнің бәрін аяқта, соңына жеткіз. وتفرغ في رمضان للعبادة. Әрі осы Рамазан айында өзіңді толығымен Аллахқа құлшылық, ғибадат етуге бағышта.